Қалайсың достым, кереметтей Нұр арнасына қош келдің. Бүгін біз сенімен Xiaomi компаниясының смартфондарының артықшылықтарын, неге Xiaomi компаниясы смартфондарын алуға болады деген сұраққа жауап беретін боламыз. Біз осы видеодан бұрын Xiaomi компаниясының жаман жақтарын, неге алуға болмайды деген видео түсірген болатынбыз. Оны жоғарыдағы мына сілтеме арқылы көріп кете аласың. Бірінші осы видеоны аяғына шейін көріп ал. Қазіргі таңда қандай да бір досың сене қандай смартфон алам десе, жақындарыңа қандай смартфон алу барысында барлығы Xiaomi компаниясының смартфондарын алады. Құдды бір басқа брендтің смартфондары жоқ сияқты. Бірақ шын мәнісінде сол смартфонды алуға не жетеді, қандай плюстары бар, осы смартфонның қандай артықшылығы бар, сіздермен бірге қарастырамыз. Біздің каналға жазылып, мына жерде подписаться деген кнопканы бас, видеоға лайк бассаң тезірек бастайық. Бірінші, бұл жерде қарайтын мәселе, біріншісі бағасы. Xiaomi компаниясының смартфондарының ең бір басты артықшылығы десем, барлығы сол бағасы үшін алады. Бағасы арзан, қол жетімді. Басқа смартфондарға қарағанда техникалық сипаттамалары осал емес. Біріншіден, мысалға Samsung компаниясымен салыстыратын болсақ, техникалық сипаттамалары жоғары, сонымен қоса Samsung смартфондарына қарағанда бір шама бағалары төмен. Бірақ бағасы қатты арзан деп те айта алмаймын. Орташа баға Xiaomi компаниясын ұстап тұрған бір мәселе. Бір техникалық сипаттамалар жоғары, бірақ сонымен қоса сол техникалық сипаттамаларға сай бағасы өте арзан. Менің ойымша, егер де бір екі смартфонды салыстыру барысында Xiaomi компаниясы қатты арзан емес, бірақ ол өзінің бағасына тұрарлық. Екінші, бұл жерде алу керек себебі Xiaomi компаниясының ішкі жақтары. Сыртқы жағына Xiaomi компаниясының ішкім қарамайды деген ойдамын. Дизайнына қарамасақ, бұл жерде ішкі жағына үңілетін болсақ, бұл жерде процессоры, американдық процессор, ойынды оп-оңай көтеретін қызбайтын жақсы процессорлар, функционалдығы жоғары процессорлар, бұл жерде Qualcomm процессоры, Qualcomm Snapdragon процессорларын Xiaomi компаниясының өзінің смартфондарына көп қояды. Арасында кейбір смартфондарға ол MediaTek компаниясының процессорларын қояды. Бірақ сонда да ол MediaTek компаниясының ішіндегі ең сапалы процессорларын таңдап алады. Бұл деген Xiaomi компаниясы өзінің смартфонына процессорларды қою барысында жақсылап ойланып, бір тұрарлық қымбат процессорларды қояды. Қымбат процессорды қойған себебі және ол тез жұмыс жасауына, ойындарды оңай көтеруіне, телефонды қызбауына бірден бір септігін тигізеді. Оның бәрін Xiaomi компаниясы ойластырып алдын ала қараған. Үшінші, бұл жерде Xiaomi компаниясының алу керек себебі камерасы. Барлығымыз білеміз, қазіргі таңда смартфонды алу барысында қолға ұстаған бетте бірінші мезетте камерасын тексереміз. Алдыңғы камерасын, артқы камерасын, брендтік смартфондарды салыстыру барысында Xiaomi компаниясы камера салыстыру барысында осал емес. Жаңағындай алдыңғы айтып кеткендей, өз бағасына тұрарлық камералар қояды. Сапалы камералар да қояды, бірақ сапалы, қатты сапалы камерасы болса, Xiaomi компаниясы бағасын жоғарылатады. Mi 10 смартфоны сияқты, қазіргі таңда оның бағасы жоғары, сонымен қоса фотоға түсіруі де сапасы да жақсы. Бірақ сіз егерде 100 мың, 150 мыңға смартфон алатын болсаңыз, сізде ол смартфонға жақсы сапалы түрде фотоға түсіре аласыз. Өйткені ол жерде де осал емес камералар орнатылған. Қыз жағына келетін болсақ, қазір Xiaomi компаниясына артқы жағында 3-4 камерада қойып жатыр. Алдыңғы камерасы, фронтальный камерасының өзі де сапалы. Сонымен қоса камерасын жақсарту мақсатында Google жаңағы программасын жазып алу арқылы Xiaomi компаниясының бір жаңағы камерасын жоғарылату мақсатында сол приложениені жазып алып, фотоға түсіру сапасын біршама жоғарылатуға болады. Егер де біз осы туралы видео түсірсін десеңіздер, міндетті түрде комментарияға жазып кетіңіздер. Xiaomi компаниясының камерасын қалай жақсартуға болады деп. Сол сәтте біз сол туралы видео түсіретін боламыз. Достым, осындай видеоларды жіберіп алмас үшін әрі подписаться деген кнопканы басып, жанында қоңырауды бас. Сол сәтте біз жаңадан шыққан видеоларымызды сен бірінші көріп отыратын боласың. Бұл жерде Xiaomi компаниясын алу керек деген төртінші артықшылығы батарейкасы. Xiaomi компаниясы көптеген смартфондар шығару барысында әр смартфонды қарап отырсаңыздар, 4000-4500-ден төмен түсірмейді. Жоғарылатпаса, бірақ одан төмен түсірмейді. Бар шығар бір кейінгі модельдер. Ал қазір шығарып жатқан модельдері негізі 4000-4500 мАч-тан жоғары болады.
Бұл деген, сіз жұмыс істеу процесінде сіздің Xiaomi компаниясының смартфоны болса, көпке шыдайды. Яғни, отырып қалмайды, сізге керек қажет уақытта сіздің жаныңыздан табылады деген сөз. 4500 мА күнделікті жұмыс жасауға 24 сағатқа сізге оп-оңай жетіп тұр. Тағы бір артықшылығы сол Xiaomi компаниясының барлық смартфондары батарейкасының көпке шыдауы. Бір сөзбен Xiaomi компаниясы оған да назарын бөлген. Бесінші бұл жерде артықшылығы барлық Xiaomi компания смартфондарында бар деп айтпаймын, бірақ сонда да арзан смартфондардың ішінде сымсыз зарядкаға қою смартфондары бар. Бұл қалай дейсіз, сіз 110 мыңға Xiaomi компаниясының смартфондарын аласыз, сонымен қоса 110 мыңнан жоғары Xiaomi компаниясы смартфон алып, оның ішінде қосымша сымсыз зарядкаға қоятын функциясы, қабілеті бар. Ойлап қараңызшы, ал егер де сіз 300 мыңға, 200 мыңға Samsung компаниясы, немесе бір жоғары Apple компаниясының бір жоғары сатыдағы бір қымбат смартфондарын аласыз, ол жерде ондай функция жоқ. Ал сіз Xiaomi компаниясының арзан смартфон аласыз, сонымен қоса сымсыз зарядкалау процесі бар. Бұл функциямен, сымсыз зарядкалау процесімен көбісі қолданбайтын да шығар, бірақ келе-келе барлық смартфондар сол арқылы, сымсыз зарядкалау арқылы зарядка алынатын болады. Өйткені бұл біріншіден ыңғайлы, екіншіден қауіпсіз, үшіншіден сіздің смартфоныңыздың дұрыс жұмыс жасауына бірден бір себебін тигізеді. Xiaomi компаниясының бесінші артықшылығы, бұл жерде Xiaomi компаниясына сымсыз зарядкалау функциясының болуы. Достым, егер де сен Xiaomi компаниясының қандай да бір артықшылығын біліп жүрсең, міндетті түрде комментарияға жазып кет, біз оны оқитын боламыз. Және де қазір сенің смартфоның Xiaomi смартфоны ма? Және сен оны ұстау барысында қандай плюстарын, қандай минустарын көрдің? Міндетті түрде комментарияға жазып кет, сенің ойың бізге маңызды. Видеоны аяғына шейін көргеніңе рахмет. Егер де сенің смартфоның Xiaomi смартфоны болса, міндетті түрде лайк басып кет. Рахмет.